Шымкентте әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының қайырымдылық қоры жұмыс істеп жатыр. Аты да ерекше. Шымкент қайырымдылығы қала. Қор қызметінің әртүрлі қилы қызметі бар. Оның ішінде білім беру саласындағы жобаларды қолдау бар, денсаулық сақтау, демеушілік қайырымдылықпен айналысады. Ел заңнамасына тыйым салмаған өзге де қызмет түрлерін жүзеге асырады. Коммерциялық емес ұйымның мүлкін заң актілеріне сәйкес ақшалай және өзге де нысандарда қалыптастыру көздері әртүрлі. Олар құрылтайшыдан түскен түсімдер, ерікті мүліктік жарналар мен қайырымдылықтар, заңнамада белгіленген жағдайларда тауарларды, жұмыстарды, қызметтерді сатудан түсетін түсімдер, акциялар, облигациялар, басқа да бағалы қағаздар мен салымдар, депозиттер бойынша алынатын дивидендтер, заңмен тыйым салынбаған басқа да түсімдер. Қор ұжымы ақшаның тиімді мақсатта жұмсалатынына кепілдік берді. Өз тарапынан осы қордың жаңа директор ретінде қорға түсетін барлық қаражаттардың заң шеңберінде ашық және заңды беруіне қадағалауға сөз беремін. Қорға түскен қаражат түгелде халықтың игілігіне жұмсалады. Қоршаған орданы қорғау мақсатында еріктілермен де жұмыс істеуге әзір. Депутаттар да қалаға мұндай фонд керек деп отыр. Халық арасындағы көп мәселені шешуге мүдделі боларына сенеді. Мемлекет жағынан қолдау білдіре алмайтын, мемлекет жағынан қаржы бөлдіре алмайтын жобалар және мәселелер болады. Соған енді біз қолдау керек, біз жалпы тек қана әкімдікті емес. Бізде халықтың менталитеті сонда ғой, халық қиналса, өте қысылса әкімдікке келеді, басқа қай жаққа барады. Мемлекет басшысының тапсырмасына сай жастарды жұмыспен қамту, халыққа бағыт-бағдар көрсетумен де айналысамыз, деді қор директоры. Ал қала әкімінің тапсырмасы бойынша қордың ашықтығын қамтамасыз ету үшін арнайы сайтта жұмыс істейді. Ол жерде іске асырылған жобаның қаражаты толық көрсетіледі. Лаура Сарман, Алмаздан Абегло, жаңалықтар.